Армыстар, эфирде Карашан аға арнасы, студияда Мөлдір Нұрлан қызы. Бүгін көретіндеріңіз. Бироз ауылдық округінің тұрғындарымен аудан әкімі кездесті. Соғыс және еңбек ардагерлерінің халықтық қорының концерті. Бирозов ауылының тұрғындары көшіру мәселесі бүгін күнге өзекті болып отыр. Тұрғындарды мазалап жатырған сауал сан түрлі. Құрылыс жұмыстарының сапасы, жұмыстардың уақытында аяқталуы, одан бөлек көшіру жұмыстары қалай қарқын алмақ. Осындай сұрақтар бар тұрғындарға аудан басшылары жауап берді. Бирюз пен бестаулық тұрғындарға салынып жатырған баспаналар жайы аз айтылып жатырған жоқ. Халық арасында пікірде сан алуан. Салынып жатырған баспана мен мектептің құрылысы барлық тұрғындарда алаңдатып отыр. Бирюз ауылдық округіне арнайы барған аудан басшылары тұрғындармен кездесіп, атқарылып жатырған жұмыстармен таныстырып, тұрғындар мазалаған сұрақтарға жауап берді. Кто заявление Аралтал написал, уже получили. Аралталдағы баспанаға арыз жазғандар қандай да бір құжатты алғаны, көп қабатты үйлерге қоныстанатын тұрғындардың жағдайы не болады деген сауал көтеріп жатыр. Аралталға көшетін ауылдық тұрғындарға неге ерте құжат алды деген сауалға мен жауап берейін. Біз 100 үй тұрғыздық, 100 арыз қабылдап алдық. КПБ компаниясының тұрғындарды көшіру жөніндегі басшысы айтқандай, үйлердің құрылысы аяқталуға жақын. Біз енді құжаттарды рәсімдеуді қолға алып жатырмыз. Оған госакті мен техпаспорт кіреді. КПБ компаниясының өкілдері жұмыстардың жасалып жатқандығын айтып, оқу жылы басталғанша мектеп құрылысын аяқтауға тырысып, барлық күштерді жұмсайтынын жеткізді. Тұрғындардың көтерген мәселелері сан қырлы. Бірі жаңа оқу жылына дейін Аралталдағы мектеп құрылысын аяқталатына күмәнмен қараса, бірі тұрғындарды бірге көшу керек десе, енді бірі мектепте оқитын балалар жоқ адамдар ертерек көше берсін деген пікірлерін ұсынды. Ал енді біреулері үй алдындағы қоршаулар туралы да айтқан еді. Аудан әкімі Алдияр Сансызбайұлы құрылыс аяқталғаннан кейін халықты бөліп жармай бірге көшу керек десе, әкім орынбасары Қайрат Өтегенов салынып жатырған үйлердің айналасын әркім қалағандай қылып қоршап жасай алмайтындығын айтты. Өйткені әр адамның арман тілегін орындап жату мүмкін емес. Құрылыс жұмыстарын қарайтын арнайы комиссияға мүше болған ауылдықтар жасалып жатырған жұмысқа көңілдерін толатын жеткізіп, ауылдастарын сабырлы болуға шақырды. Вот мы уже ездим 4 или 5 раз ездили комиссии смотреть объекты. Біз комиссиямен құрылыс алаңына 4-5 рет бардық. Мен өзім көп жылдар құрылыс саласында жұмыс жасадым. Құрылысты қашан тапсыру керек, қалай жасалады, қандай жұмыстар бірінші орында тұрады, оны жақсы білемін. Күн ыссы болды, жұмыс іште жасалады. Күн қолайсыз болса, сырттағы жұмыстарда қатар алуға жет. Сондықтан тұрғындарға айтқым келеді, ешқайда асықпау керек. Тұрғындарды мазалап жатырған сұрақтар аз емес, дегенмен аудан басшылары ауыл халқы үшін аянып қалып жатырған жоқ. Сондықтан Бирюзовтық тұрғындарға сабырлық сақтап, үкімет беріп жатырған көмекке шүкіршілік етіп асықпаған абзал. Ауылдық тұрғындар қуанышқа кенеліп, қоныс тойын тойлайтын сәтке де қол жеткізері. Бастысы басшылар мен ауыл халқы бірін-бірі түсініп, қоян қолтық жұмыс жасаса, атқарылып жатырған қыруар тірліктің оң нәтижесі болатыны хақ. Өтепберген Қарасай, Аянбек Амангелдиев, Алтынбек Исағалиев, Қарашығанақ, телеарнасы. Пугачев селық округының мәдениет үйінде соғыс және еңбек ардагерлерінің халықтық қоры концерт өткізді. Алдық округтерді аралап концерт беріп жүрген орындаушылар бұл жолы экспо көрмесін қолдауды мақсат ретінде алыпты. Экспо 2017 көрмесінің ашылуына орай Пугачев селық округының мәдениет үйінде соғыс және еңбек ардагерлерінің халықтық қоры концерт өткізді. Концерт басталмас бұрын белгісіз солдаттың ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Оған Пугачев селық округының әкімі мен мәдениет үйінің қызметкерлері де қатысты. Ауданымыздың мәдениет саласын дамытып жүрген хор мүшелерінің бірімен сұхбаттасқан болатынбыз. Бүгінгі күн бізге өте маңызды болып тұр, себебі біз осымен 4-ші округка келіп, мен осы халық, бөрлі халық хорының мүшесімін.
келіп, осындай халыққа өнерімізді көрсетейік деп келдік. Қарсы алу өте жақсы болды бізді. Бірақ кейбір жерлерде кішкене көңіліміз толмады, бірақ бір кісі болсын, екі кісі болсын, біздің міндетіміз ән айтып, сол әнімізді мына жас ұрпақтарға өнеге болсын деп, үлгі болсын деп, ата-бабаларының жасаған қызметін, өмірін, соның бәрі естерінде қалсын деп осындай жұмыс жүргізіп атырмыз. Гүл шоқтарын қою рәсімнен кейін концерт басталып, хордың орындауындағы әндер тұрғындардың құлақ құрышын қандырған болады. 1983 жылдан бері жұмыс атқарып келе жатқан хор репертуарында кеңестік кезеңмен қазіргі композиторлардың әндерімен қатар орыстың халық әндері де бар. Мөлдір Садыргалиева дастан сақтаған Алтынбек Сагалиев Қарашхан ағарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпарат осымен аяқталды. Алда әлем және ел жаңалықтары. Эфирде жүздескенше.